Қайырлы күн достар, бүгін біз сіздермен қазіргі таңдағы хит болып жатқан пикник салатын әзірлейміз. Видеоның соңына дейін қарап, менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Бізге қажетті заттар: аңшылық шұжығы, чили помидоры және осындай кішкентай соленый огурцы, голландский сыр және чечил. Ең алдымен аңшылық шұжығымызды алып, қиғаштап, міне осындай түрінде болу керек, сопақ қылып, турап ыдысымызға саламыз. Чили помидорымызды да ортасынан бөліп, міне осындай сопақ болды, ыдысымызға бұны да турап саламыз. Соленый огурцымызды да ортасынан қиғаш қылып бөліп, осындай сопақ болады, оны да ыдысымызға саламыз. Голландский сырымызды алып төртбұрыш деп тураймыз. Менде оны турап жатқан видеоға түспей қалыпты. Енді біз 3 ас қасық майонез қосамыз. Менің салатым 4 порция болғандықтан мен 3 қасық қостым. Егер де сіздердің салаттарыңыз көбірек жасап, көбірек порция болатын болса, майонезді көбірек қосыңыздар. Салатымызды араластырып біткеннен кейін тарелкамызға салып, чечил ірімшігімізді сыртындағы қаптамасымен бірге ыстық суға 2-3 минутқа қоямыз. Одан кейін чечил ірімшігімізді біз сыртын аршып, қолмен осылай ұзын-ұзын бүгітіп, тарелкада тұрған салатымыздың бетіне осындай видеодағыдай қоямыз. Міне салатымыз дайын. Өте оңай, тез, әрі өте дәмді болып шығады. Баршаңызға ас болсын. Сіздермен бірге болған Жанат. Егер видео ұнаса, менің каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз.